азаған дерінен бұры. Жарыспайды,
Жалғастырып сол дәстүрді, естіліп жатқан бүгін аймақ күні, келіп тұр көктемдегі гүл сияқты, Алатау жастар әнби ансамбль. Сапардың сәттілігі жақсы жолдан, Алатау ақпат алған құтты қолдан, Ғайнекен әпкеніңде үлесі зор, Жамбылдың апкомында хатшы болған, дей отырып, Айдарған қызы Ғайнекен апамызды сахна төріне шақырамыз. Айналайын ағайын, кеш ұнады ма сіздерге? Рахмет. Жамбыл жері, Тараз қаласы, Жамбылдың қалқы ерекше қалық. Қарақанның, тұлпарының тұяғы топырағына тиген, сұлу Айша бибидің ғашығына жете алмай, моншақтап аққан көз жас тиген. Атақты қазақтың батыры Бауыржан Момышұлының жері.
Екі мәрте еңбегері Расылбек Қуанышбаевтың жері. Таланты жер жарған Кенен Әзірбаевтың елі. Бұл жерге теңеу жоқ мен үшін. Сол бабаларының аруақтары қорғап, желеп, жебеп, мына бүлдіршін жастарды осы Алматы қаласына алып келді. Мүмкін сіздер ойлашсызды, неғып сол сонау тараздан Алатау ансамблін әкеліп жатырсыздар деп, жаңа бір телевидениені балалар сұрап атыр. Біреу түсінер, біреу түсінбес, бірақ Алматы мен ғана шеттелмей, жан жақта жүрген, ауылда өсіп жатқан жас бұлынымызды көрсек, мына бұрыннан келе жатқан ардагер біздің осы Алатау ансамблін құрған азаматтарымызды кездестірсек, көрсек деп, жаңағы балалардың әнінде өткенімізді сағынып, бауырларымызды сағынып, мына жастар, мына бір елімізге келген науат әлгі есірткеге кетпей, арақ ішіп, мәліп кетіп жатқан жастарымыздар бар. Соларға қарағанда біздің мына Жамбыл жастары ерекше тәрбиеленеді. Ерекше осы ансамбльде жүрген балалар өздерінің уақытын, студент болса да, қызметте жүрсе де, ансамбльге қатысып, Жамбыл жерінің туын биік көтеріп, жан жаққа қазақтың өнері қандай екен, қазақ деген халық қандай екен деп үгіттеп, насихаттап жүреді. Сондықтан осы балаларға көптен көп алғыс айтамын сіздердің аттарыңыздан. Алатау ансамблі деген бір кезде атағы жер жарған ансамбль болатын. Өздеріңіз білесіздер, 70-80 жылдарда көркем өнерпаз үйірімдеріне өте көп қамқоршылығы жасататын. Мен сол бір 38 жасында Жамбыл жеріне барып қалып, халқының қонақ жайлылығы, жерінің шұрайлылығы, әсемдікті, әдемілікті, өнерді жақсы көретін қасиетін сыйлай отырып, осы ансамбльге жаңағы Алтынбек айтпақшы барлық күшімізді жинаушы едік. Сондықтан олар да бізді ұялтпай шет жерге апарушы еді. Индияға апарғанда бір төрт оларда штат деуші ме еді, ұмытып қалдым, штат дейді. Соның төртеуінің губернаторы маған жалынады, мына қыздарыңызды тастап кетіңізші, бір-бір штатымызды берейік деп. Әдемі балалар ғой енді бүлдіршіндей. Сол кездегі жап-жас жаңағы Гүлнәр, бері келші, бері келші, айналайын, бері кел. Құттыбай қайдасың, Мұхтар қайдасың, Алтынбек қайдасың, кіші Алтынбек. Келіңдерші. Мен барғандағы жап-жас балалар осылар. Осылардың қасында мен де жас көрініп жүрген шығарым. Бірақ Алатаудың бірінші осы 70-ші жылдардағы жер жарып жүретін атақтары осы балаларға байланысты. Осы ансамбльде жүрген азаматтардың ішінен жаңа өздеріңіздің алдыңызда сөйлеп ән айтып кеткен Алтынбек Қоразбаев, лауреат, халық әртісі, екі еңбек сіңірген әртіс бар. Заслуженный еңбек сіңірген әртіс қой. Қалғандарының бәрі шетінен керемет маман. Кәсіби әнші болмаса да, кәсіби әртіс болмаса да, әлі күнге шейін өнерді тастаған жоқ. Жаңа мына біз қалжыңдап айтушы едік, үлкен Алтынбек, сары Алтынбек, қара Алтынбек деп. Сосын кейін кіші Алтынбек дейтін болдық. Мына Алтынбектер қазір бір-бір өздерінің фирмасы бар. Мына Құттыбай әлі күнге шейін өзінің жұмысын істеп жүреді, тек қана шаш ағарған бір міні. Мен айтып жатырмын, кеше сенің ғана шашың ағарды. Гүлнәр қазір немересін ертіп келіп отыр мына жерге. Мен барғанда мынандай жастар ғой. Енді осы өнерді қатты сыйлап тастап кетпей, әлі күнге шейін елдің ішінде осы мына көп еңбек жасап жүрген Мұхтар Рахманқұловты ерекше айтқым келеді, айналайын. Алатауға да қатысып жүріп, өзінің қазір Қарахан деген ансамблі бар. Сіздер жақсылап сұрасаңыздар, бүгін бір күні Қараханды да шақырып қалармыз осы сахнаға.
Оларға енді өздеріңіз білесіздер, қалық артисінің өзі зорға дегенде 25 мың теңге алады ғой қазір. Енді бұлар ақшасыз тегін жүретін қазақтар, мен сияқты. Сіздерге концертті тегін көрсетем деп. Енді... Байлықтың түбіне кім жеткен? Бәрі қалады ғой ертең. Ең басты байлық – рухани байлық. Осы... Рухани жұтаңдық болмас екен. Мұны аласапырам заман бір күні өтер, бірақ өнеріміз өшпес екен. Қалықтың үні, қара домбыраның дүмбірі, қара қобыздың зары құлағымыздан кетпес екен деген мақсатпенен осындай концерттер ұйымдастырамыз, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан мына Жамбыл облысының мәдениет бөлімінің бастығы бар еді, Әлібек Гамзеев деген азамат, соған бірақ рет телефон шалдым. Алатау аман болса, жібер аласың ба, бірақ менің сендерге әрі бері төлейтін ақшам жоқ, шынымды айтсам. Келсіңдер, жақсы жылы жүзбен қарсы алам, барымды бөліп берем, жоғына өкпелемесіңдер деп едім. Әпке дейді ғой ол жақта. Әпке ешқандай әңгіме жоқ деді. Қашан шақырсаң сол уақытта барамыз деп мені жеткізді. Керемет талантты балалар бар екен, Астана шақырып алып кетіпті, мен кішкене кешігіп қалыппын. Рахмет айналайын. Жаңағы циркті Астананың қай жеріне барса да жаңағы балаларды көрсетуге болады, ұялмай, солай емес пе? Әншілер шетінен, бишілер. Енді қайсын айта берейін әлі қазақша айтқанда. Әр қайсын айтсам да уақыт көп кетпесе, дегенменен ертең бұлар жол жүреді. Мына уақыттарын бөліп, жұмыстарын тастап, сабақтарын тастап, мұғалімдерін тыңдамай біз Алматыға барамыз деп, шіркін жастық. Кейбір өді шақырсаң келді маған машине жібер, маған самолетке ақша жібер деп келіп созылады ғой. Бұл балалар тек отырды да шапты бері қарай. Айналайын, әр уақытта қадамдарыңа гүл бітсін. Осы елге жан жақтарыңа кәдімгідей шапағат шашып, қазақтың өнерін елге жеткізіп, біздің бүгін тыңдап отырып жаңа мен мына жерде осы Жамбылдың біраз азаматы отыр, мына жерде Телмін Еркінбетов деген қазақ отыр, Алматы қалалық партия комитетінің қатшысы баяғыда министр болған азаматтар. Енді бүгін біреу ораза дейді, біреу тағы бір деме дейді, қазақтың сылтауы көп қой, бірақ ең Жамбылды жақсы көретін, ең өнерді жақсы көретін қазақтар келіп отыр дейм, сіздерге де мұнда бір рахмет. Айналайын жастар, өркендерің өссін, бәріңе аналық, апалық рахметімді айтамын, басымды білемін. Мен енді түйе мұңғы істемді болады, жылқы мұңғы істемді болады, бірақ әлгі қазақ атам айтпақшы әттен тонның келтесі ай деп, бірақ шын көңілімнен. Мұна Сатпаев деген қазақтың тұмары, қазақтың маңдайлы азаматы, Сталиннің қанжарынан қан тамып тұрған кезде, біз қазақ өстік, жеттік, білімді болдық, бізге академия керек деп қат жазыпты. Сонда айтып тұстайлы, мұнау соғыс бітпей жатқан не деген қазақ әлі қолымыз деймей жатыр, шаруашылығымыз көп десе, шаруашылық ол жүрі тұрады, ғылым күтпейді, бізге ғылым академиясы керек деп, 46 жылы өш жерде соғыстан бір жылдан кейін академия ашылған, ендік жыл аманшылық болса, тойлаймыз. Сол азаматтың сөйлерді мұнау. Мен ойлайым, Алатау ансамбілі қазақ өнерінің тарихында өз орнын алады. Оған ешқандай менің күмәнім жоқ. Себебі бұл ансамбіл ақшасыз-ақ, ешқандай ешкімнен іштеме сұрамай-ақ, жалынбай-ақ, иіліп, сәлем бермей-ақ, өз бітімен өз өнердерінің арқасында өсіп жүрген жігіттер, қыздар, ертең сол ансамбілдің мұражайы ашылады деп ойлаймын мен. Сонда мына төрлерің де ілініп тұрсын деп. Алатаудың бір көрі.
көрінісі. Мына шыңдарына шыға беріндер өнердің. Естеріңде жүрсін, ескерткіш ретінде Таразғала барыңдар. Әлібекке, басқа азаматтарға, мәдениет бөлімде жұмыс істеп жүрген жігіттерге біздерден дұғай-дұғай сәлем. Рахмет, айналайын, келесі кездескенше. Рахмет, апай. Мына осы әкпеміздің арқасында, өкіметтің кезіне арқасында Алматы ансамблі құрылғалы 70 жыл болған, жаңа естіп отырсыздар. Мен сол уақытта жасым 19-да болатын. 25 жыл істедім осы ансамблді. Мына трио құрылғалы әлі трионы әлі басқарып келе жатырмын. Қаншама ансамбль құрылды, осы оның ішіндегі бір ансамбль Алатау ғана тарқамай, сол кісілердің салып кеткен жолымен әлі келе жатқан жаңа көріп отырсыздар. Қанша ансамбльдер осы бәрі тарап кетті. Бүгіндер кейін осы қатардан қатар қатар шықтып, бүкіл республика таралдық, союзға кезінде таралдық, қанша мешітерге бардық. Мінекей осы кісілердің арқасында осындай дәрежеге жетіп жатырмыз. Кейінгі мінекей жастар жағын көрдіңіздер, өте әдемі сымбатты дауысты биші, кәдімгі биік тұрған биші қыздар да, әнші қыздар. Мінекей осы кісілердің бір ауыз сөзіне келіп өнерімізді көрсетіп, рахметіне сіздердің әрине кластарыңызға ие болып отырмыз. Бұл бізге өте бір үлкен ғанибет. Сізге осы үлкен рахмет, жаңа бағдарламамен келеміз. Жақсы бағдарламамен сол уақытта келсеңіздер, көріп тұрсыздар. Біз де риза боламыз сіздер енді класстарыңызға шығуға тырысамыз. Жөні бар, өткен жолды саралаудың, орны бар, жақсыларды бағалаудың, ұлттық ұлы өнерді дамытуға ағайын үлесі бар Алатаудың. Арналған концертіміз аяқталды. Келесі кездескенше күн жақсы болсын ағайын.